армысыздар көрірмен, бүгін мәжіліс депутаттары кредиттік рақымшылықты сөз етіпті пандемия кезінде жағдайы қиындаған әлеуметке қолдау болсын деген ұсыныс айтылған екен бұл ұсыныс үкімет басшылығына жіберілген екен мұндай ұсыныс бүгін мәжіліс қабырғасында өткен жалпы отырыста айтылыпты сөз бастап осындай пікір айтқан депутат айқын қоңыров оның айтуынша пандемия кезінде карантиндік шектеу қажет болды нәтижесін сіз бен біз білеміз аты жаман індеттің таралу жолы кесілді десе де кез келген нәрсенің екі жағы болары анық бұл шектеулер кәсіпке де халыққа да оңай болған жоқ әсіресе екінші деңгейлі банк алдындағы халықтың қарызын өтеуі өзекті мәселеге айналды жасыратыны жоқ қоңыров мырза карантин кезінде шамамен 4 миллион 200 жүз адам жұмыссыз қалғанын атапты қос карантин кезінде елдегі жұмыссыздықтың нақты деңгейі 46 процентке күрт көтерілгенін атап отыр мұндай көрсеткіш ел тарихында болмаған дейді қоңыров табысынан қағылған халықтың уайымы кредиттің жайы болып отырғаны жасырын емес банктер карантин кезінде кредитті төлеу мерзімін кейінге шегергенімен борыш міндетін ешкім кешірмесі анық несиеге алған ақшаны бәрібір қайтару керек оның үстіне қарызды өтеу мерзімін шегеру осы айда аяқталатынын білеміз қазір оны да төлеуге халықтың жағдайы болатынына депутаттар күмәнмен қарайтынын жасырмапты халық қалаулылары сарапшылардың жасаған талдауына да тоқталыпты қазіргі жағдайдан ел еңсесін көтеру үшін шамамен бір жылдай уақыт керек екен оның өзінде де егер алдағы уақытта шектеу тағда еңгізілмесе пандемияның салдарынан елдегі кәсіпкерлік нысандардың 30-40% пайызы жабылуы мүмкін деген сарапшылардың жорамалын депутат алға тартқан екен шыны керек егер жағдай сарапшылар айтқандай болып жатса алда қанша адамның жұмысынан айырылатынын ойлаудың өзі қиын осыны ескере отырып қолдау шараларын бизнес пен халыққа бұру керектігін депутат үкіметке ұсынып отыр өйткені пандемия тек денсаулық саласында ғана емес еңбек нарығында да төтенше жағдай қалыптастырып отыр дейді жалпақ тілмен айтқанда кез келген төтенше жағдайға қарсы төтенше шаралар қабылдану керегін меңзеп отыр осылайша қазақстанда жеке және заңды тұлғаларға арналған кең ауқымды кредиттік рақымшылықты өткізу керек деген ойын жеткізіпті оны өткізудің жолын да айтыпты кредиттік рақымшылық карантинге дейін салықты уақытында төлеген және қазіргі кезде қарызын қайтыра алмай отырған адамдарды ғана қамту қажет деп санайды ол үшін мемлекеттік комиссия құрып сол жерде рақымшылыққа ілінетіндерді іріктеуді ұсынып отыр рақымшылыққа қаржыны қайдан алу керегін де атапты оның бірнеше жолы бар дейді ең алдымен әкімшілік шаруашылыққа бағытталған мемлекеттік шығындарды оңтайландырып және де салықтық маневрларды нақтылап содан сөр қаражатты осы іске бағыттау керек осылардың барлығын іске асыру үшін біріншіден қазақстандықтардың үстеме табысымен мұраға қалған мүлік салығының деңгейін экономикалық ынтымақтастық және даму үйіміна мүше елдердің деңгейіне дейін көтеруді ұсынған яғни бұл салықты 30 пайызға дейін жеткізу деген сөз екіншіден жеке тұлғалардың ақша аударымдары мен компаниялардың таза табысын шетелге шығарған үшін 10 пайызға дейін дифференциалды салық салуға болатынын айтыпты үшінші қаржы көзі азаматтардың тұрғын үйден оның өзінде де әр үшінші нысанға және әр екінші коммерциялық жылжымайтын мүлікке салынатын салық коэффициентін екесеге артыруға арттыруға болады деген пайымда төртінші қаржы көзін шетелдің ірі технологиялық компанияларына жергілікті табыстан үш пайыз көлемінде цифрлық салық алу керек дегенді айтыпты шыны керек депутаттың бұл ұсынысы көптің көкейінде жүрген мәселе қазір халыққа қолдау ауадай қажет егер бүгінгі айтылған ұсыныстар іске асып жатса пандемияның салдарынан біраз адам сүрінбей жығылмай өтер ал ұсынысқа үкімет не айтатынын алда естей жатармыз ол енді бөлек тақырып қымбатты көрермен айтар ойыңыз болса атамекен бизнес арнасының ютубтағы парақшасында жазыңыз аман болайық